Қазақ халқында жақсы бір ғажайып сөз бар. Бабаларымыздан қалған ұлы нақыл: тәуекел түбі қайық, мінесіңде өтесің, уайым түбі теңіз, батасында кетесің дейді. Құранда бірнеше жерде Алла Тағала тәуекел етуге бізді шақырған. Аллах Тағала әлемнің иесі болған, дүниенің иесі болған Аллаға тәуекел етіңдер дейді. Тәуекелші мұратқа жетеді. Тәуекелші ақылға сала отырып, жаратқанға илана отырып, үмітін арта отырып, арманына жетеді. Тәуекел бізді алдына жетектеген ұлы күш болады. Кезінде Ибрахим пайғамбар баласы Исмайылды және Ажар анамызды қазіргі Меккенің орнына тастап кетеді. Ол кезде құм тастан басқа еш нәрсе жоқ еді. Сонда Ажар анамыз жары Ибрахим пайғамбарды етегінен тартып, неге біз бұл жерде қалып тұрмыз? Алла солай бұйырды ма дегенде, иә деді. Онда мен Аллаға тәуекел еткен жанмын, Құдай мені тастамайды деді. Кезінде соғыстың қиыншылық майданында әскерлер көп болып тұрып, бабаларымыз Аллаға тәуекел етті. Алдына үлкен армандарын қойды. Сол тәуекел оны алып шықты. Кезінде үлкен бір дананың, ғалымның өмір аяғына жетіп, қарызбен өліп кетті дейді. Сөйтіп есептеп көрсе қарызы өте көп екен. Бірақ оны ел біле алмады. Сонда баласына жазған бір ауыз хаты бар екен. Жаратқан иеңе тәуекел етсең, қарыз жабылады деп тұғы. Жазған хат сол екен. Сонда бала сондай айтады: мен жаратқан иеме шынайы жүрегімен тәуекел еттім дейді. Қайдан келгенін білмеймін, Құдай өзі жапты дейді қарызымды. Сол үшін уайым, бір уайымге бір уайым, бір қарызға бір қарыз, қашан құтылам, қашан осы нәрсені шешем деп отыра берсек, біз отыра береміз. Қозғалмаған тастың астына су бармайды дейді халықта. Пенде әрекет етіп тәуекел етеді. Мысалы, арман менен үміттің, тәуекелдің қандай айырмашылығы бар деген сөз айтылады. Сөйтсе арман әрекеті жоқ қозғалыс екен. Әрекеті жоқ қозғалыс. Тек қана әрекет жоқ жата береді. Құдай береді деп қойып жата береді. Ал тәуекелші адам арман қылады, әрекет етеді, тәуекел етеді, жемісін Алладан күтеді. Бұл анау жерге егін салу сияқты ғой. Қазақ халқында жақсы сөз бар: шегірткеден қорыққан бидай екпейді дейді. Яғни тәуекел етесіз. Алладан жаңбыр жауа ма, жаумай ма деп үміт етпейсіз. Үміт етесіз де Аллаға әрекет етіп, армандап жата бермей, жеген саласыз, нәсібін көресіз. Яғни сіз тәуекел етесіз. Сондықтан Алла Тағалаға да тәуекел етуді үйренген. Тәуекелшіл болу керек. Белді бу байлауға үйрену керек. Сол үшін шығар, таяғыңды малып көр дейді, тұра берме дейді. Қозғалыс жаса дейді. Кезінде Салих деген пайғамбар өткен. Сол Салих пайғамбар бір қиналып тұрған сәтінде, бір мәселеде, бір қауымына түйе мәселесінде жеткізе алмай тұрған сәтінде, мен қалай Құдайым саған жалынайын дегенде, маған тәуекел етіп жалын деген екен. Яғни дұға қылғанның өзінде де дұғамен қарап қал деген жоқ, тәуекел етіп қозғалыс жаса деді. Сондықтан тәуекелші ол оның үкісі алға сүйрейтін бір қасиет. Мұхаммед пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам тәуекел табыстау деген сөзді түсіндірді бізге. Жалпы тәуекел деген іштегі, жүректегі қалауын өкіл ету деген сөз. Алланы уәкіл ету деген сөз. Бір Құдайдың өзіне ғана сыйыну деген сөз. Өзіне ғана табыстау деген сөз. Өзіне ғана арнау деген сөз. Сол тәуекелшіл болады. Сол тәуекел болады. Бізде осыны айтсақ, тәуекелшіл адам көп сияқты. Бірақ бұл тәуекел тіл тәуекелі деп айтсақ болатын шығар. Неге? Өйткені бұл жатып ішердің адам сияқты тәуекел еттім ей Алла деп осындай орынға жатып алса, ол тәуекелге жатпайды. Шынайы тәуекелдің жалған тәуекелден айырмашылығы адамда әрекет болады екен. Талпыныс болады, ұмтылыс болады, қозғалыс болады. Сөйтіп қорытындысын Құдайға табыстайды.
ал енді қорытындысы дұрыс болмасашы дегеніне жетпеді. Онда ол үзілмейді екен. Сол жерде төмен түсіп кетпейді. Ол келесі ары қарай тәуекел етіп базайбай. Талпына береді, суды аға беріп, тасты жарады. Міне осы бүгінде бізге жетпей жатқан тәуекелшілдіктің ең негізгі сол қасиеті осы. Сондықтан айтқан болар едім, іштегі жүрегіңіздегі тәуекел, сөз тәуекел, ой тәуекелі және амал тәуекеліне байланғанда ғана Құдай береке береді.